Қазақстандық суретші антиядролық қозғалыстың белсенді өкілі Кәріпбек Күйіковтің еңбектері Франция жұртшылығына ұсынылды. Ерекше талант иесінің көрмесі Париждегі Қазақстан елшілігінде Франция сенаты мен Страсбургтегі Еуропа кеңесінде өтті. Кәріпбек Күйіков Семей полигонынан 100 шақырымда жерде орналасқан Егіндібұлақ ауылында дүниеге келген. Екі қолы жоқ азамат өз туындыларын тіспен, кейде башпайларымен салады. Суреттер арқылы ол аждаһа қарудан азат болуды жеткізіп, Қазақстанның антиядролық ұстанымын насихаттап жүр. Кәріпбектің Францияға сапары мен көрмесін ұйымдастыру үшін осы елдегі қазақстандықтар қаржылай қолдау көрсеткен. Көрме менің жан дүниемді дүр сілкіндірді. Ядролық қауіп мәселесі қазір өте өзекті. Ядролық сынақтың зардабы осынша ауыр болатын, халқа қандай қасірет әкелетінін ойланбаймыз. Бұл көрме адамзатты әзгі ойларға жетелейді деген үміттемін. Суреттер қатты толқытты. Позитивті көріністер, жаныңды жадыратқанмен бомба. Қираған қасірет шеккен азаматтардың бейнесі көңіліңді құлазытады. Әлемде тек бейбітшілік болсыншы.